Маңғыстау облысында уланып қайтыс болған 29 жастағы Шынара Сүйіндікова мен оның 2 жастағы көршісі Фирузаның денесі жер қойнына тапсырылды. Екеуі де бүргіден құтылмақ болып пәтерін улаған көршілерінің әрекетінен кейін ауыр жағдайда ауруханаға түскен еді. Қазір 4 адам жұқпалы аурулар ауруханасында жатыр. 60 пәтерлік мына көп қабатты үйде тұратын 2 отбасы бір күнде қара жамылды. Осындағы тұрғындардың бірі пәтеріндегі бүргеден құтылам деп жүргенде көршілері ажал құшқан. Ғаламтордағы хабарландыру арқылы тапқан Таракан Нет деп аталатын компанияның қызметінен соң 6 адам бірдей ауруханаға түсіп, екеуі қайтыс болды. Таңертең тұрған кезде сол келінім қатты қысылып отыр екен. Сол скорый шақырдық. Скорый келіп бір уколды алып кетті. Оның аржанды мен де келінім жағдайын көріп, мен есімден талып құлап қалдым. Осында жағдай енді қайтамыз, амал жоқ. Келінімізден айырылып қалып отырмыз. Сараптама нәтижесі марқұмдардың токсикологиялық уланудан қайтыс болғанын растапты. Қызмет көрсетуші компания өкілдері бүргеден дәрі-дәрмек арқылы құтылмақ болған. Мамандар дәрі ауамен реакцияға түскен кезде улы газ бөлінген болуы мүмкін дегенді айтады. Дезинфекция жұмыстарын жүргізуге тапсырыс берген қожайын болса, сол мезетте пәтерінен 2 тәулікке кетіп қалыпты. Қазір ол ешқайда кетпеу туралы қолхатпен бостандықта жүр. Ал улау жұмысын жүргізген компания өкілі ұсталып қамауға алынды. Осы оқиға бойынша абайсызда адам өлтіру деген баппен қылмыстық іс қозғалды. Тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Кінәлі адамдар жауапқа тартылады. Ауыр жағдайда ауруханаға түскен 4 науқастың біреуі, яғни қайтыс болған кішкентай Фирузаның анасы ғана қазір ем алып жатыр. Жағдайы да жақсарып қалған, жақында үйіне шығуы мүмкін. Ал Фируза улау жұмыстары жасалған жерге 2-ші рет бармағанда, оны аман алып қалуға болар еді дейді дәрігерлер. К сожалению, девочку спасти не удалось. Өкінішке қарай бүлдіршінді аман алып қала алмадық. Болжам бойынша ол қауіпті жерге 2-ші рет барған. Әжесінің іс-әрекеті болмағанда тірі қалар ма еді. Ол қарсы болса, біз ауруханаға қалай күштеп жатқызамыз. Үлкен кісі баланың жағдайы жақсы, үйге алып кетемін деп қолхат жазып тастап кетті. Бұл жағдайдан кейін 120 адам қауіпсіз жерге көшіріліп, көп қабатты үй түгелдей қоршауға алынды. Улы зат әбден кетпейінше тұрғындардың өз пәтерлеріне кіруіне рұқсат жоқ. Ал олар аудандық әкімдік ұсынған уақытша пәтерден бас тартып, тумаларына кеткен. Айта кетейік, бұл осы өңірдегі алғашқы жағдай емес. 2 жыл бұрын жәндіктерді сірке қышқылы қосылған хлормен уламақ болған көршілерінің кесірінен 2 бала өлген еді. Санитарлардың айтуынша, дезинфекция қызметін көрсететін мекемелер қазір еш жерде тіркелмейді. Ал олардың немен олап жатқандарын ешкімде білмейді. Жанар Низамуддинова, Манас Шарипов, КТК, Маңғыстау облысынан.